Армысыздар, біз бүгін еліміздің бас қаласы Астана қаласынан сұхбатты назарларыңызға ұсынатын боламыз. Бізге сұхбат беретін Бөлегенов Ерғали Бөлегенұлы. Ерғали Бөлегенұлы Бөлегенов 22 жыл дипломатиялық салада қызмет етті. Ал оған дейін қазір сұхбатты көріп отырған жалпы сіздің қатарластарыңыз болса, жарқ ете қалған шығарсыз. Оған дейін сіз Шымкент қаласында еңбек еттіңіз. Оның ішінде Абай ауданы әкімдігінде және өзге де салада қала берді. Депутат болдыңыз. Бүгінгі таңда Бөлегенов Ерғали Бөлегенұлы қайда жүр деген сұрақтан бастайық. Қайырлы күн. Енді бүгін келіп сұхбаттасып жатқаным өте қуаныштымыз. Біраз жыл болып қалды. Астанада, астаналық болып кеттік. Жұмыс бабында осында. Зейнеткер болғаннан кейін осы елге оралып, жұмысқа тұрған, дипломатия жұмысын жалғастырып, сыртқы істер министрінің жанынан институт ашылған. Сонда біраз бір-екі жылдай кеңесші болып жұмыс атқардым. Содан кейін мынау 22 жылдан бастап акционерлық қоғам, коммерциялық емес, отандастар қоры деген бар. Сонда тәуелсіздік директор болып жұмыс атқарып жатырмын, директорлардың кеңесінің мүшесімін. Соған байланысты енді осы жерде тоқтадық, астанада жұмыс болғаннан кейін. Шымкент қаласында еңбек еттіңіз, иә? Енді еңбек жолыңыздан бастайықшы. Алғашқы еңбек жолыңыздан. Оқуды Ақсу кентте бітіргеннен кейін, сол Шымкентке жұмысқа құрылысшы болып, бір ПМК-ға жұмысқа тұрғам. Бір жылдай жұмыс атқарып, сол кезде технологиялық институтымызға оқуға түсіп, кешкі оқуды жалғастырған. Сол жас кезімден осы флотқа барғым кеп жүрген, моряк болғым келген. Көп жастан кино көріп, моряктарды көріп, осы моряктардың формасы да ұнайтын. Өте өзім сұранып, сөйтіп үш жылға мұхит флотына кеткем. Үш жыл сол жақтарында борысымды атқарып, қайтып келгенде Шымкентте жұмысты жалғастыра бастадым. Сол құрылысшы болып, содан кейін мынау май комбинатына жұмысқа кірдім. Комсомолды сол жерде басқардым. Сөйтіп бұрынғы Дзержинский, қазіргі Әл-Фараби ауданында комсомолдың комитетінің мүшесі болдым ауданға. Сол кезде бір отырыста Патрис Лумумба, Мәскеудегі университет, соған бір орын түскен ауданға. Ол кезде тек қана сол партияның рұқсатымен облысқа бөлетін, облыстың аудандарға біреу-біреуден тек қана сол оқуға түсуге сондай мүмкіншілік. И сол бюрода отырып, мен еді, семьям да бар еді, мен сол бірінші хатшыға, осы мен барып көрейінші деп, оның сұрағы, Ереке, сіз енді оқуды бітіргеніңіз деп, қанша болып қалды, расында да барам деп атсыз ба деп, бір күн ойлануға уақыт беріңіз, одан кейін мен айтам деп, сөйтіп, мақұл деп келісіп, үйге келіп ақылдасып, семьяммен, жолдасыммен. Сөйтіп болды, маған онша сенген жоқ. Қалай барасың, уже біраз болды ғой оқудың бәрінен. Бастан шыққанша жоқ, мен барсам, мен түсем деп, сонда тырыстым, айттым. Тырсам, оқуға түсіп көрем деп. Сөйтіп сол май комбинаттан сұжықы кеткем оқуға. Сол кезде бірінші болымыз да туылған, бірақ оған қарамастан мен неге оқуға барам деп, оқуға барып, сөзде түсіп, сөйтіп семьямды сөзіқі алып кеткем Мәскеуге. Ол жерде екінші ұлымызда туылды, сол 6 жыл сөзіқті оқып, соның жемісін кейін көрдік қой. Ол кезде сол испан тілін сөзіде барғаннан кейін сол испан тілін таңдап оқиым деп, сол да маған келешегіме өте бір әсер етті. Тіл білгеннің арқасында Испанияға елшілікке кейін болды оның бәрі. Сол оқуды бітіргенде қайтып елге оралдым.
сөйтіп елге оралып, Шымкентте жұмысты сол жерде жалғастырдым. Соның ішінде Абай ауданы әкімінің орынбасары болдыңыз. Дәл сол жылдары, сіз қызмет еткен жылдары елімізде жағдай мәз емес еді. Жарықта, суда, инфрақұрылым қазіргідей мықты емес, қаражат мемлекеттің қазынасы қазіргідей мықты емес болатын. Бірақ дегенмен сол кезеңде қалай алып шықтыңыздар? Басында да өте қиын кездер болды, бірақ сол кездегі қала басшылары, облыс басшылары, аудандағы басшылары бәрі бірігіп, жоспарлар жасап, ең бірінші қай жағына бар қаражат бөлетіндей сөйтіп-сөйтіп жаңа қиыншықтан шықтық қой. Олды қазір айтсаң болмағандай, бірақ ол қиыншықтар болды. Почтаның алдында жиналып пенсионерлер жаңа пенсиясын аламай тұрған кездесі болды. Олармен де барып кездесіп түсіндіріп жағдайды. Бәрі ол уақытынша, ертен күні бәрі жақсы болады деп насихаттап, бәрін сөйтіп жүретін біз. Алдымызға да көп келетін, көп балалы аналар да, жағдайлар өте қиын. Сол кезде не істерін білмей қалтадағы тиынның болса, сол бірдеңке мынау балаларға алып беріңіз деп, сондайға да жеткен кездер болды. Балалармен келіп, 5-6 баламен. Күйеуі кетіп қалған, тастап кеткен, сонда аянышты халде. Иә, содан кейін бір спонсорлы біреулерді іздестіріп, кішкентай бір жағдай, мыналарға бір жағдай беріңдер деп, сондай-сондай көп сол нелер жасайтынбыз. Ол кезде оңтүстік Қазақстан облысының Шымкент қаласының әкімі кім еді сіз? Ауданның әкімі Аубакиров, Пернебай Аубакировы болған. Өте керемет кісі. Абай ауданы әкімінің, қаланың әкімі. Қай әкіммен қызметтес болдыңыз сіз? Ол кезде Тұрысбеков облыс әкімі. Зауытбек Тұрысбеков оңтүстік Қазақстан облысының әкімі. Белгібаев қалада әкім болған. Бәрімен тығыз байланыс, күніге бір жиналыстар, әрбір қиыншылықтарды қалай шешетін жолдарын деп, тауып отыратынбыз. Табылмаған кезінің өзінде барып дұрыстап түсіндіру керек болған кездер болды. Халықпен көбірек кездесіп, кішкентай оларды басылсын, жағдайды түсіндіріп айтатынбыз. Ол болмаса басқаша болып кететін еді. Енді сіз 22 жыл дипломат теориялық салада қызмет еттің. Соның ішінде қарап отырсақ, Испанияда, және Украина, Белоруссия дәл осылай кете береді екен елдерде, елшілік қызметте қызмет атқардың. Соның ішінде Белоруссияда көбірек қызмет еттіңіз, егер қателеспесем. Иә, 6 жыл уақыт қызмет еттіңіз елші болып. Әр елшінің өзінің бір қолтаңбасы бар. Мәселен, шегініш жасайтын болсақ, Зауытбек Тұрысбеков Ұлы Отан соғыс жылдарына ескерткіш белгі тастарды қойып жатты. Сол секілді Бөлегенов Белоруссияда елшілік қызмет еткен кезде 6 жыл. Қандай сәтке мән мағынасын бұрдыңыз жұмыстың? Тұрысбеков бізде де осы тізімдер, осы Қазақстаннан барған біздің отандастар көбісінің аттары білінбей, қай жерде қалғанын білінбей болды ғой. Сол кезде сондай поисковый группалар белорустармен байланысып, сондай жерлерді тауып, біздің отандастарының аттарын шығарып, өзіміздің елдегі ағайын туыстарын іздестіріп, сондай көп болды. Одан кейін сол жақтан да Қазақстанның геройларының аттарын шығарып, жаңадан елшілік мен кезінде елшілік салғанбыз. Сөзден бір орын белгілеп, тақтай тоже аттарын бәрін шығарып, бәрін осы өмір баяндарын іздестіріп, іздеп, сөйтіп, бүгін бір дүние жасағанбыз. Еске алып тұратын естеліктер орнын қалдырдыңыздар ғой. Елшілікте ұзақ жыл қызмет еттіңіз. Жалпы, ана тілді ұмытып қалу сәті болды ма?
Өткені сіз қазір испан тілін менгерген кезіңізді айтып жатырсыз, орыс тілін менгергенсіз, ана тілді ұмыта бастадыңыз ба сол кезеңдерде? Мен барғаннан отырыстардың бәрін қазақша өткізетін болған. Менім алдымды білмейм қалай болған, бірақ ол жерде қазіргі дипломаттардан сұрауға болады. Тек қана қазақша болады, қазақша давайте ұмытпаңдар деп. Дипломаттың әйелдері біреу мұғалім болған, оған давайте балаларды оқытайық деп бір кішкенде курс ашып, тек қана біздің коллективтің балалары емес, дипломаттың балалары, сөз жетіп тұратын отандастардың балаларында келіп, қосып, қазақша үйренсін деп, сол курсқа жазылатын, оқитын. Одан кейін тілге арнап, мерекелер өткізетін біз. Сондай-сондай дүниелер кеткенімше соны жасап жүрдім. Ол аймақтарда жүрген Испания болсын, Белоруссияда болсын, Украинада болсын, тұрып жатқан біздің отандастарымыз, тарихтың бір кезеңдерінде барып қалған ата-бабасы, немесе өзге де бір оқиғалармен барған. Қай оқиғаларына куә болған сәтіңіз есіңізде? Мен барған, мен істеген мемлекеттерде қазақтың саны онша көп емес еді. Белоруссияда да аз, Испанияда да аз, Украинада да аз еді. Испания алсақ, ол ерекше басқа біріне. Оны сол жақтан бір үй-жай алып тұратындар, сондай сол кезде де көбей бастаған. Енді Украина, Беларусь алсақ, соғыс кезінде табысқан біздің отандасымыз, қандасымыз, қазақ болса, енді әйелі Украина, Беларусь, Беларусь болып қалған сондай семьялар. Болды ма? Болды, но көп емес. Вот солардың балалары да өсіп өніп, сол жерде қызметтері де, бәрі де сол жерде болған кейін, олар елге қайтамын деген ойда ондай жоқ. Сол енді дамыған елдерде қызмет етіп жүріп, біздің елмен салыстырғанда әттең ай дейтін қай сәтке куә болдыңыз біздің елде? Испания алсақ, дамыған ел, ол жерде енді қай жағын алмасаң да енді... Туристер аз емес? Аз емес, туристер жан жақтан келіп отқан енді. Имиджі бар. Беларусь алсақ, ол да сондай мемлекет, кішкентай мемлекет болса да, енді туризм жағына көңіл көп бөлетін. Тазалығы деген өте мықты. Қай қаланы алмасаң да таза болып тұрады. Азаннан кешке дейін істейтін дворниктер болсын, басқалар өз жұмысын керемет атқарады, беріліп жұмыс істейді. Соны көріп, бізде де осындай болса, тазалық осындай болса деп. Таң ертең сағат 5-6-ларда қарасаң, жүріп, таза көшенің өзін тазалап баратқанын көресін жұмысылар. Бір кішкенте бір сигарет бір деген тасаған жері болды. Соны алып, орында тастап дегенде сөйтіп кететін. Осындай бізде болса деген ойлар келетін. Одан кейін көшелері сол кезде Белоруссияда кішкентай бір ауыл болсын, қала болсын, үлкен көшелермен бара жатқанда, ауылды қоршап қойған бір түрде забор жасап қойған. Бір бояған бір несі де бір болады. Сүйсінесін көті кетіп қарады, мен қандай керемет. Ар жағында қандай кішкенде үлкен үйімі, кішкенде үйімі, қаузаған үйімі, ол көрін бейтті. Осы жоңмен басқанда мұнаның өзін көріп, ой, қандай керемет екен деп сөйтіп өтетіміз. Бірақ бізде де сол кезде біздің облыстардан, өңірлердің делегациялар келгенде, әкімдер келгенде, сонымен көрсететінмін апарып. Көріңдер, мен осындай деп. Кейін қарасаң, көп аудандар, қалаларда сонда өзгерістер сол кезде басталған. Әу басында сізді Сайрам ауданда дүниеге келген деп айтып өттім. Балалық шағыңызға, шалық шаққа шегініш жасайықшы. Қай елді мекенде балалық шағыңыз өтті? Тұл өскен жерім Ақсу кент, Белгород. Ол бұрыннан ол жерде енді қазақтар онша көп емес еді. Немістер өте көп еді, орыстар бар еді, корейстер. Мен оқыған мектепте
әкем тірі кезінде кішкентайымыздан енді адам болам десең, ну, оқу керек, орысша оқу керек деп, жаңа орыс мектебі, қазақ мектебі де, бірақ кішкентай, бірақ мектебі де, орыс мектебі, ең үлкен мектеп ауданда сол Горький мектебі еді. Сол мектепке орыс мектебіне берген. Ол жерде бір классымызда 30 бала болса, 15-і неміз, 5-6 өзбек, корей и қазақтан бір-екі қазақ болады. Сөйтіп, сол мектепті бітірдік. И кейін араласатында ешкім қалмады. Немістер өз еліне кетті. Тарих еліне. Біреуде қалған жоқ ол немістер. Біздің көшеде тұратын, жақын жерлерде тұратын біреуде қалмады. Сіз көп сұраққа қиналып жауап беріп жатырсыз. Енді түсініп отырмын. Орыс мектебін тәмамдаған екенсіз ғой. Университеттерде де орыс тілінде аяқтадыңыз. Бірақ жалпы қазіргі таңда көп қоғамның қайраткерлері ана тілін, мемлекеттік тілді дамытайық деп мәселені көтереді. Ал шындап келген кезде өзінің отбасында қазақша сөйлейтін бала жоқ. Қазақша сөйлейтін немере жоқ. Яғни біз кейде өкінішке орай мойындайтын сәт мемлекеттік тілге деген құрметіміз екінші қатарда қалып қояды. Осы жөнде отбасыңыз қазақ тілін жақсы меңгерген бе? Менде ең үлкен екі немере қызым. Олар қазір студент, Алматыда оқиды. Олар қазақ мектебін, ең басынан бастап қазақ мектебін. Үшінші немерем ол да қазақша, қазақша оқыған. Бірақ жұмыс бабына сәйкес, олар жаңа, допустим, дипломат болам, ол да осы неде бастап Қазақстанда. Кейін шетелге шыққанда ол жерден де қиналып қалады. Ағылшын мектеп или орыс мектебі, шетелдерде орыс мектептері бар. Біздің онда не жоқ. Сөйтіп, мен де өкінемін, айтам, қиналасын, ертең күні өздерің қиналасындар, өсесіңдер, өнесіңдер, қазір жұмыс та бәрі де осыған байланысты болады, тілді біліңдер деп. Сөйтіп, каникул кезінде енді арас басқа балалар жүгіріп жүрсе, балаларым немерелерімді отырып қойып, жарты ай, бір ай мұғалімді жалдап қазақша оқытады. Сондай енді басқа амал жоқ. Өзге тілдің бәрін бір өз тіліңді құрметте деп, жалпы мемлекеттік тілді дамытуға атсалсамын десеңізші. Жалпы мемлекеттік тіл дамысын десе, әркім өзінен бастау керек сияқты. Бірақ өкінішке орай, жалпы осы дәл еліміздің бас қаласы Астана қаласына келіп жатқан кезде әттең ай дейміз, өйткені біздің мемлекеттік тіліміз екінші қатарда. Сіз енді дамыған қанша мемлекеттің деп болып көрдіңіз ғой, сонда бірінші тілге мән беретін байқадыңыз ғой. Кері шегініш жасайтын болсаңыз, дәл осы қызметті, дәл осы өмір жолын таңдар медіңіз ойланбай? Ойланбай, таңдайын. Әттең әдетін өкініш жоқ қой, өткен өмірлеріңізде? Жоқ. Оның бәрі өзімнің күшіммен, біліммен, басыммен дегенде өкінмейм. Бүгін күні де, құдай шүкір, елге барғанда құрметтейді ел. Атқарған жұмысым, бұрынғы енді алдында болған көп кісілер хабарласып тұрады, рахметінде айтып тұрады. Сайрам ауданының құрметті азаматысыз, Шымкент қаласының құрметті азаматысыз, құрмет орденінің иегерісіз. Жалпы мадақ, марапат адамға не үшін керек? Мен ойлаймын, енді өсіп жатқан ұрпақтар, солар енді осындай атамыз болды, осындай болайық деп тырысатындай, осыларға үлгі болу мақсатында. Да, балаларға да, немерелерге де. Сіздің дәл осылай сатымен қызметке үлесі бар, ол сіздің ата-анаңыз. Ата-анаңыз бүгінгі таңда қайда жатыр? Менің әкем ерте қайтыс болып кеткен, соғыс ардагері еді, қиыншылық көп көрді. Жасынан Созақта туып өскен жер әкемнің. Ол кезде аталарымыз бай болған, малдары көп болған. 30 жылдары бәрі, малдарын бәрін алып қойған. Сөйтіп ешкімге қалмай, атамыз жиналып,
сол жақтан сайрам оның кеткен. Сонда әкеміз өзі тұрсып, оқуын сол жақта 8 жылдық мектеп бітіріп, сол жақта жұмыс жолын бастаған. Тұрсып, оқуды да жақсы бітірдіп, кейін жұмысты да өз еңбегімен көтеріліп, сөйтіп Түркістанда райисполком төрағасы болған. Соғыс кезінде, соғыста да орден, медальдар алған, жарақат алған. Сол жарақат себеп болды ма, кейін көп ауыра бастап, 64 жылы қайтыс болып кеткен. 60 жыл бұрын мені. Біз, анамыз 6 баламен қалған. Ең үлкені 15-ке келген, кішісі бір жасқа келген қарындасым. Папам аңсап жүрген осы. Ол 5 жылдан кейін сол қарындасымы толғанда, соған қуанышы деген шек болмай сөйтіп жүргенде сол арудан қайтыс болып кетті. Анамыз сол папамның жоқтығын білдіртпей, ананың орнына, әкенің орнына әке болып, анамыз бәрімізді өсірді. Біз енді сондай қиындықты көрген кейін, мамамызды енді қуантайық деп, бәріміз енді мектепте де. Менің үлкен ағам медальмен бітірген, алтын медальмен. Мен жаңа 2-4-пен мақтау грамотасымен. Інілерім де сол, қарындасым да бәрі жақсы оқып, сөйтіп, кейін енді әрбір салаларда өз жұмыстарын атқарып, көтеріліп балалар. Інілерім де, ағаларым да. Мен де сол өз күшіміз мен артымызда тіреп тұрған біреу болған жоқ та. Менің алдымда сол әкем. Әкемін жоғы өтті таза жұмыстарды жасайтын, бір жерде ешқандай жоғады. Жаман сөзі ешімен дейсіткен жоқ. Мамамыз айтатын, енді біз жастау едік. Конечно, бір жағынан өкінесін, что әкен жанды... Көрмей кетті осы қызықшылықтар деп бі? Одан кейін ақыл беретін, үйрететін де, ақыл сөзін айтып отыратын да сол әке ғой. Соны біз көре алмадық. Өкінеміз, бірақ балдарым айтым ғой, енді біз барда... Қуаныңдар. Қуаныңдар, сұраңдар, біз білетімізді айтамыз. Сөйтіп өсе беріңдер, өне беріңдер, енді біздей бола беріңдер деп айтып қоямыз. Атанаңыз қазір Созақ ауданында жатыр ма, Сайрам ауданында жатыр ма? Сайрам ауданында. Сайрам ауданына жерленген бе? Да, жерленген. Қызмет бабының бар, Бөлегеновті өсірді ғой, өшірген жоқ қой. Өсірді. Өсірді, иә. Сананы өсірді, өзіңізді өсірді. Сол сатымен бұл өсіп келді қой. Көбіне естелік жазып жатады елдің ағалары. Сіз естелік жазбадыңыз ба, кітапты жарыққа шығарып жатады? Ойлар бар, кішкентай жинағандар бар. Соны енді кез келеді деп жүрміз ғой, енді бастау керек. Жерлестеріңізге сәлемдемеңіз болса мархабат. Сіз сұхбатқа дейінгі айтып қалдыңыз, Шымкент қаласына болсын, Түркістан облысына барсы болсын, жиі барам, өйткен туған туысым сол жақта деп. Бірақ дегенмен де сәлемдемеңіз болса мархабат. Біріншіден мен өзімді бақытты деп санаймын. Оңтүстіктің өңірінде туып өскеніме, еңбек жолымды сол Шымкенттен бастап, өстім, өндім, мені қолдап, жұмысыма баға беріп, сол сайлау кезінде қолдап депутаттыққа жіберген. Байдым, мыңда бір рахмет менің еліме. Маша айтады ғой, тұратын болсаңыз Шымкентте тұру керек дейді. Енді сол жерде тұрдық, өстік, өндік, бірақ алысқа кетпейміз. Бәрібір туып өскен жеріміз сол, сағынамыз. Оңтүстіктерге, түркістандықтарға, шымкенттіктерге тілейтініміз денсаулық, ең байлық сол. Еліміз көркейе берсін, барлықтарына осы бақыт тілеймін. Сайрам ауданының, Шымкент қаласының құрметті азаматысыз, құрмет орденінің иегерісіз, өмір жолыңыздың барлығына қарап отырсам, бір кісі қызығатындай еңбек еткенсіз. Әдемі өмір жолда абыроймен зейнетке шыққансыз.
отбасыңыз туралы көп тоқталмадық. Жалпы екі ұлдың әкесіз, жан жарыңыз бар, Аллаға шүкір дейік. Қадірменді көрермен, бізге бүгін сұхбат берген Ерғали Бөлегенов болатын. Аман сау болыңыздар.